Сәлем достар, бүгін біз қазақтың сірнесін афган қазанында жасаймыз. Оған бізге керек ет, алдын ала маринадталған, және картоп, бұрыштар, әртүрлі сәбіз, жуа, капуста, және неше түрлі дәмдеуіштер. Ары қаратай жасағанымды көрсететін болады. Ең алдымен ет саламыз, алдын ала маринадталған. Бұған азын аулақ қана 50 грамм су май керек. Және еттің өзінің майы бар. Бұл жеткілікті. Келесі кезекте сәбіз. Келесі кезекте картоп. Картопты көпке бөлмейміз, екіге ғана жарамыз. Келесі кезекте орам жапырақ. Келесі кезекте бұрыш. Тәтті мен жартылай ашты бұрыш араластырып саламыз. Келесі кезекте тұз. Ал келесі кезекте әртүрлі дәмдеуіштер мен петрушка мен көк жуа. Етті алдын ала маринадтағаннан кейін бұны бетіне, бұрыштың бетінен қосымша дәмдеуіштер қосамыз. Және де етке арналған дәмдеуіш. Біз стейкқа арналғанын алдық. Петрушка. Петрушка хош иіспен ерекше дәм береді. Және көк жуа. Ал келесі кезекте біз қазанымыздың қақпағын жабамыз. Қақпағын жапқан кезде біз қазанның екі жағы шүмегі бар. Соны қыстырамыз. Және мына бұраймыз. Қатты бұрау керек жоқ, қолмен кетіп. Қол екенмен ақындап бұрып қоямыз. Бұл қазанның ерекшелігі ішіндегі ыстық бар. Мына клапандар арқылы шығады. Битір шүмегін қаттырақ жауып қоямыз. Қатты болғанда қолмен бұрап. Және астына от жағамыз. Бұл тамақты 45-50 минут пісіреміз.
толығымен ыстық буу чыкканын күтөбүз. Мына клапандарды бүт текшеремиз. Эч кандай буу жок. Ичиндеги ыстық буудун баары чыгып кетти. Содан кийин барып ашамыз. Ет толығымен піскен. Ет езіліп тұр. Сүйектерінен бөлініп тұр. Ал енді дәмін көрейік. Өте дәмді. Еті езіліп тұр. Бүткіл өзінің соусымен дайындалған. Бүткіл шырыны бәрі өзінде сақталған. Міне морковы да езіліп тұр. Өте керемет тамақ. Қазақтың сірнесі Афган қазанында дайын.